Семья казахстанской чемпионки удерживала в рабстве молодого парня 10 месяцев? Давайте разбираться. Здравствуйте, с вами Рабига Дюсюнгулова. Недавно в СМИ появилась информация, что в северо-казахстанской области семью бронзовой медалистки чемпионата Азии по женской борьбе подозревают в незаконном лишении свободы 23-летнего парня. Мукан Нигметов из Алматинской области заявил, что больше 10 месяцев находился в рабстве в селе. Мы пригласили Мукана в нашу студию. Он расскажет свою версию произошедшего. Мы также пригласили в нашу студию Аль-Фараби. Это сам супруг казахстанской спортсменки. По словам Мукана, именно Аль-Фараби пригласил его к себе домой и удерживал там. К сожалению, Аль-Фараби не смог приехать к нам на интервью, но мы поговорили с ним по телефону. Мукан сегодня у нас в студии, рядом его дядя Асхар. Спасибо, что вы пришли. Мукан, әңгімеңізді басынан бастап айтып берсеңіз, аты жөніңізді, қай жерде туғансыз, соны бәрін айтып берсеңіз бізге. Жақсы, рахмет сізге. Мен Нигматов Мукан Нұрлыбайұлы, Түркістан облысы, Қазығұрт ауданы, Қызылқия округі, Қызылсеңгір ауылында тумасы боламын. Мен Қоңыр Аль-Фараби, Абылайхан Олай есімді азаматпенен 2021 жылы Астана қаласында жұмыс істеп жүріп таныстым. Жанында жаңа есімді жігіт болды. Кейін біз үшеуміз бір апта квартирада бірге тұрдық. Бір аптадан соң олар өз ауылына кетті, мен Алматы қаласына кеттім. Кету кезінде үшеміз біріміздің өмірімізді алып қалған болатынбыз. Аль-Фараби, Мұқанмен сіз қалай таныстыңыз? Мұқанмен мен 2021 жылы Мұқан далада жатқан кезде мен тауға квартира сатып алып бергем. Сатып алғанда таныс, имайтты айтып бергем. Астанада. Далада жатқанда? Далада, неде, Астановкада, Бөгінбайда, Астанада. Сонда ұйықтап жүрген кезде, сосын онда кездестік біз. Сонда кездескен кезде ол айтты, типа, мені өзбек тұрып тұрады, мен осы далада жатырмын, ішемді, мен тамақ ішкен жоқпын, сосын мен оған квартира сыймайтып, тамақ бәрін алып берген. Сосын мен кеттім өз еліме. Кейін, одан соң, арадан 2 жыл бойы Қоңыр Аль-Фараби маған телефон арқылы хабарласып жүрді. Сол кісі, иә? Иә. 2 жылдан соң, 2023 жылы, 42 айында Қоңыр Аль-Фараби маған жұмыс ұсынып, жұмысқа шақырдым. Жұмыс барысын маған шөп шабамыз, өзінде техника бәрі бар. Тек жанымда шөп жинап, маған көмектесіп, бірге сен адам керек, сондай бір айлық жұмыс бар. Жұмысыңа 500 мың, 600 мың табысын төлем деп ұсынған болатын жұмыс. Ай сайын, иә? Иә, бір айлық жұмысқа 500 мың, 600 мың ұсынған болатын. Сөйтіп, мен оған бірден келісім беруден алдым. Әскерде бірге барған әскер жолдасым Палчаным, Шайықов Әлібекке хабарласқан болатын. Ол уақытта мен Шайықов Әлібек арқылы Турцияға жұмысқа баруға документін жинап жүрген болатын. Шайықов Әлібекке айттым, визаға өтетін уақытқа дейін менде қазір бір айлық жұмыс шығып тұр. Сол жұмысқа қазір мен үлгерем бе деп оған хабарласқан болатын. Әлібек, иә досым, әрине бір ай болса үлгересің визаға дейін деп. Кейін барып Қоңыр Аль-Фараби маған екінші рет хабарласқан кезде мен оған айтқам, ол жаққа бар ғой, менде қазір жол қаражаты жоқ дедім. Қоңыр Аль-Фараби, ой, оның жұмысқа келемін десең болды, жол қаражатын бәрін өзім төлеймін деп жұмысқа шақырды. Сөйтіп маған 2023 жылы 27 қыркүйек Алматы бір вокзалынан Нұрлы жол вокзалында пойызға билет алып, билеттің чегін менің уатсапыма жіберген болатын. Сол билеттің чегін мен пойызға отырып 28 қыркүйек Нұрлы жол вокзалынан түстім. Одан кейін Қоңыр Аль-Фараби маған өздері тұрған пәтерге такси жіберді, пәтерге дейін. Ол таксименен Аль-Фараби тұрған квартираға дейін бірге бардым. Астанада, иә? Иә. Осы Астана қаласында. Вокзалдан квартираға дейін деп айтшы? Иә. Нұрлы жол вокзалынан солардың квартирасына дейін Аль-Фараби жіберген таксимен бардым. Мен олардың пәтеріне барған кезде мені Қоңыр Аль-Фараби менен әйелі Айша Уалишан күтіп алды. Кейін солардың пәтерінде бір күн қонып, ертесінде үшеуміз Аль-Фараби тапқан көлікпен жолға шықтық. Алдымен Степногор қаласына өттік, одан кейін барып Бестөбе елді мекеніне келдік. Бестөбе елді мекенінде бізді, мен, Аль-Фараби, Айша. Айша әйелі, иә? Иә, Айша әйелі. Айша Уалишан. Біз үшеумізді Бестөбе елді мекенінде Аль-Фарабидің жетесі мен әпкесі күтіп алды. Сол күні кешкісін күн батпай сразу біздер жетесінің көлігіменен бесеуміз, жетесі, әпкесі, мен, Айша,
Әл-Фараби бесеуміз жесін көлігімен ары қарай Әл-Фарабидің ауылында асқайратқа жолға шықтық. Шамалап 40-тің 29-30-ы шамалап сол уақытта біздер кешкі уақытта қараңғы түсіргенде асқайратқа Әл-Фарабидің ауылына, Әл-Фарабидің үйіне келдік. Үйіне келген кезде алғашында отбасымен таныстырды. Ол жерде әкесі Кәкенов Абылайхан қонарұлы болды. Анасының есімі Торғай, Азамат есімді ағасы болды. Сол кісілермен отбасымен таныстырған болатын. Сөйтіп арада бір апта бойы ешқандай алғашында қысым болған жоқ. Ол кезде аз мен айтайын, 2000 осы неде бұл келеді 23-ті айтады, короче, мен сенің ауылыңда бола тұрайын кішкене, біз енді сөйлесіп жүрдік та WhatsApp-пен. Сосын айтады, мен сенің ауылыңда бола тұрайын дейді, маған айтады. Иә. Мына жақта мен қарыздарым бар, қарыздарым қысып жатыр, ана мынау даже менде аудиелер бәрі бар оның. Мхм. И маған фото жіберген, сол кезде жіберген, тісім сындырып алдым деп. Алдыңғы тісі жоқ, бір тісін сындырып алдым, ана мынау стройкада құлап Алматыда деп. И бұл келді, Астанада, мен Астанада больницада жүргенмін. Бұл келді и короче айтты, солай-солай сендер жақта бола тұрайын деп. Ол сіздің үйіңізге қалай келген, адресіңізді қалай біліп алды? Сіз айттыңыз ба? Айттым ғой, мен енді айтып тұрмын, Астанадан бірге келдік деп. Аха, түсінікті. Қонақ ретінде келді сізге, иә? Иә, айтты, кішкене осында жүре тұрамын бір айдай деді. Мхм. Бір ай, сол 9 ай ма солай айналды ғой. Сол тек бір апта бойы ғана үйінің ішкі жағында, бөлмесінде бір шкаф болатын, соның жанында жататын жерім сол жер болды алғашқында. Одан кейін бір аптадан кейін мен Әл-Фарабидің өзіне айтқан жұмысың не болды, басайтын жұмысқа ертерек кірісейік, мен ол бадамасқа жұмыстарым бар, Алматыға қайтуым керекпін деп. Содан шамалап бір аптадан кейін 2023 жылы қазанның 8-9 шамасында, шамалап 8 болу керек, сол кезде Әл-Фараби Толқын есімді досын ертіп келіп таныстырған болатын. Баняда Толқын өзімен бірге арағын алып келген екен, сол жерде екеуі арақ ішіп отырып алғашын таныстырдым. Ал менің досым болады, есімі Толқын, 96 жылғы деп. Сөйтіп ішіп отырып біраз уақыттан кейін уже олардың сөзі өзгеріп бастады. Сол Толқын сол Әл-Фарабидің досы, иә? Иә, досы. Аха, түсінікті. Толқын менен Әл-Фараби сол жерде маған баняда қысым көрсетіп бастады. Ей, Южан, Южик, білесің бе, енді бұл жерден кетпейсің, кететін болсаң не миллион теңге қойып бересің, не денсаулығын қойып бересің деп сол жерде ұрып соғып қысым көрсетіп бастады. Уже мен қорқа бастадым. Содан ол кезде ол ауылда әлі байланыс жоқ болатын, байланысқа ешқандай машина орнатылмаған, тек Әл-Фарабидің үйінде және үйінің маңайында ғана связь ұстайтын. Сөйтіп олар мас болып түннің жарымы ауа берген кезде мен телефонымды алып шығып палчаным Шаев Әлібекке хабарластым. Бұл кім болады? Палчаным әскерде бірге болған жолдасым. Иә, сол Шаев Әлібекке хабарластым, досым. Мен осылай саған айтып едім, бір айлық жұмыс бар деп айтып едім, сол жұмысқа келіп едім. Қазір сол жұмысты алып келіп, мына жерде мен қазір қорқытып ұрып соғып қысым көрсетіп жатыр. Не істейін досым дедім, қайда келгенін білмеймін. Айдаладағы бір ауылға келдім, тіпті ешқандай асфальт жоқ, ешқандай көлік те өтпейді, не істесем болады деп сол жерден досымнан көмек сұрадым. Досым, пока сен алдымен қашып шық, ары қарай көмектесуім бір жолын табамын деп сол кезінде ғана. Мен қашып бара жатқан кезде алдымен үйінің маңайында, ол кезде ешқандай жарық жоқ, жолға қарап қашқан кезде шамалап 9 күні таңертеңгі уақытта қаштым, әлі қараңғы болатын, шамалап 5-6 шамасында. Сол уақытта маған Әл-Фараби қандай да бір нөмірменен ол қашып кеткенімді уже таңертең білді олар. Сөйтіп қандай да бір нөмірменен маған уже боқтап, балағаттап, қайда осында ұстап аламын, үйтемін, бүйтемін деп әртүрлі балағат сөздер айтып, сөйтіп қорқытып, атымнан шыққан болатын. WhatsApp нөмірінде оны мен сақырайтып қалдым, ары қарай одан бетер қорқып, дәл жерде далаға қарап қаштым. Уже далада ары қарай менде байланысқа алыстағаннан кейін байланыс үзілді. Сөйтіп қашып бара жатып алдында бір өзенге тірелдім. Өзеннен кейін өтетін жер деп жағалап жүре бердім. Сөйтсем айналаның бәрі айналдырған су екен, өзеннен өтетін жерін таппадым. Сөйтіп жүргенде уже кешкі уақытта мені Қонар Әл-Фараби менің жанымдағы
оның ағайыны Иран есімді жігіт кешкісін Нива көлігімен ұстап алды. Немен ұстап алды? Нива. Машинамен, Нивамен, көлікпен. Тау алды сізді, иә? Иә, Нива көлігімен ұстап алды. Қашан десем, алдында су, судан өте алмадым. Жасырын десем, жазық жерде мен көрініп тұрмын. Ешқандай мүмкіндік болған жоқ. Сол жерде Альфаревидің ағайыны Ерлан көлікпен түсе сала орып жерге шығып, қалтымнан телефонымды сыпырып алды. Қалтымнан жерде тартып алды ғой телефонымды. Мен оған ешқандай қарсылық көрсете алмадым. Одан кейін барып ары қарай және ұрып соғып сол жерде есімнен талдырып тастады. Уже машинге, көлікке, Нива көлігіне қалай отырғызғанын білмеймін. Есімді десем, Құранның ішінде бетімді су шашып оятып қарасам, жанымда Қонар Әл-Фараби, оның ағайыны Ерлан және оның жаңағы Толқын деген досы сол үшеуі болды. Мені сол жерде Құранды оятып алып, сен неге қашасың деп дәне сол жерде ұрып соғып, желкелеп үй жағына алып барып, және қорқытып қысым көрсетіп бастады. Сен қазір қашқан кезде үйден алтын ұрладың, ақша ұрладың деп үстіне қазір арыз жазып, жала жауып қамат жүріңіз, болмаса қазір бізге маған Қонар Әл-Фарабиға 2 миллион теңге қолма қол қарыз алдым деп жазып бересің деді. Мен иә, қолға жазып бересің деп қысым көрсетті. Бірақ мен алғашында қарсылық көрсеттім, ол қолхатты қорықтым, бірақ сонда да банияда сыртта ұрып соқтырып ақыры өзінің қолхатын жаздырып алды. 21-де сосын бір не алған, бұл менен ақша алған. Аха, қанша? Кюнет дегенге 2 миллион ақша алған. Кюнет деген бар ғой, білесіз бе? Сол жылы шықты ғой. Бұл не? Кюнет деген андай пирамида сияқты, білесіз бе? А, иә, түсінікті, түсінікті. Сонда сол 2021 соны бұл айтқан маған 2 миллион, 4 миллион қып шығарып беремін, анамнау бере тұр деп распискаларын жазып берген. Жарайды деп сосын менде болған, сосын мен бердім оған. И біз сонымен неттік, сосын бұл, короче, анамнау деп сонымен қадалып, и, короче, нетіп шығара алмай қалды ғой. И сосын біз Астанада ғана не, сот бар ғой, сот. Есілскер аяндағы. Иә, иә. Соған барамыз Верховный сотқа. Соған барып, сонда нелер өтеміз. Оның өзінде даже камерамен тексергенде де онда да шығып тұр қазір. Біздің келгеніміз. И бұл сосын мен ауылға кеттім, анамына сонымен, короче, бұл Алматыға кеттім, әлі Астанада қалды бұл, маған онда жұмыс деп. Қолхатты жаздырып алған соң, мына қолхатпен енді сен қайда қашып құтыласың, мына қолхатпен Қазақстанның кез келген жерінде үстінен арыз жазып қамат жіберемін деп одан ары қарай қысым көрсетіп қорқытты. Енді қашатын болсаң осы қолхатпенен қамат жіберемін деп. Мен одан кейін уже одан да үлкен қорқыныш болды, уже қашуға, уже не қылуға деген. И сол сәтте уже ұстап келген бойы менің телефонымды, бүкіл документтерімді тартып алды. Содан арадан бір апта оң өткеннен кейін ба, шамалап 2023 жылдың қазанының 20-сы болу керек, 20-21 шамасында. Сол уақытта алдыңғы мен хабарласқан Шайхов Әлібек есімді әскерде бірге жолдасым, сол хабарласты. Оны енді тікелей Әл-Фараби не өзінің қатерін тапқанын білмеймін, бірақ мен бірінші қашқан кезімде Әлібекке мен сол дәрісі жіберген болатынмын жаңағы. Әл-Фарабидің боқтап қысым көрсеткен записін. Сол кездегі ол жерде мен экран записі қылып алған запис болатын. Экран записте маған WhatsApp-тан жазып жіберген нөмірі көрініп тұратын еді. Мүмкін сол нөмірмен хабарласты деп ойлаймын енді Әлібекті. Сөйтіп Әлібек маған уже ішке кіргізіп жаңағыдай, және жанымдағы Ерланменен толқынды звондап қоңырау шалып шақырып алып, және ана жерде маған қысым көрсетіп, қазір мен айтқан деп айтасың, болмаса қазір мына екеуіне ұрғызып және өтемін деп ары қарай және қысым көрсетіп қорқытып бастады. Амал жоқ, солардың қысымымен дәл солардың сөздерін айтуға тура келді. Әлібек хабарласқан кезде маған Әл-Фараби громкіде соғып тұрады, жанымда Ерланды тыңдап тұр. Әлібек, досым, менде бәрі жақсы, мен ешкім ұрып соғып жатқан жоқ, уайымдама досым деп сол жерде айтысылған. Громкіде мен соңғы рет естіп қалған сөзім Әлібектің, бұғанды жіберіңдер, болмаса заңды органдарға хабарласып полицияға хабар беремін деді. Одан кейін сразу Әл-Фараби телефонының громкісін басып қойып, маған ары қарай Әлібектің не айтқандарын әдейі естірген жоқ. Кейін барып Мұқан
керек болса мұқанды бізде қазір мен біздерден 2 миллион теңге қарыз бар. Соларды беріңдер, мұқан жібереміз. Одан кейін және біраз уақыт сөйлесті Әлібекпен. Одан кейін бар болды болды мұқанды жібереміз деп маған осы Астана қаласынан Алматыға жетіп алуға пойызға билет алып, билеттің чегін Әлібекке жібереді. Сөйтіп кейінгі күні 21-ші қазан болу керек, 21-ші қазан Әлібекпен және қысым көрсетіп сөйлестіреді өздерінің сөзін. Әлібек досым, мен жолда кетіп бара жатырмын, мені көлікке салып жіберді. Мен қазір Астана қаласынан пойызға отырып, Алматы қаласына жолға шықтым. Бірақ досым ренжімеймін, мен қазір сені айтқан Турцияға жұмысқа баруға. Мен қазір ол жаққа жұмысқа бара алмаймын. Мен қазір Қарағанды қаласынан пойыздан түсіп қалатын болдым деп сол жерде қысыммен айтқызды. Одан кейін барып Әлібек жарайды досым, жұмысқа бару бармаған өз еркім, реніш жоқ досым деп сол жерде соңғы сөйлескенім сол болды. Содан кейін Әлібекпен байланыс үзілді. Маған бір кісілер звондаған бұл полсандары Мұқан туралы айтып, Мұқанды айтты олар, машинниктерді Мұқан деді. Жібер деді, и мен оны білгесін, мен оны билет алып бердім, Мұқанға айтын, Мұқан давай тарт сен барыңды. Мұқан айтты, жоқ, мен кішкене жөтірам, кішкене жөтірам, жылап, мында аяққа жығылып, қалайш деп. Сонда жаналық ауылдың ішінде емін еркін дискотекада әрінде ішіп көшеді домалап жататын қаншама кісілер бар ғой көрген. Одан кейін барып жүрменде 2023 жылы қазан 42 айларында әкесі Кәкен Абылайхан ізімнен еріп жүріп үйінің маңайында не жұмыстар бар, үйінің маңайындағы забор қоршау керек. Қорасын маңайындағы заборларды қоршау керек, қорлардың қай жерден жөндеу керек, солардың бәрін ізіммен еріп жүріп істедім. Мен оған қарсылық көрсете алмаймын бір жағынан. Қарсылық көрсеттім, оларда және қолхаты бар. Әкесі ізіммен еріп жүріп сондай жұмыстарды әртүрлі маңайда жұмыстар істеткізетін. Егер мен арасында істеген жұмысым жақпамай қалса, жақпай қалса, сразу әкесі агрессив көрсетіп, ашуланып бірден ашуға не қылып, оның дұрыс болмасын сразу тек ашуға беріліп, қолына түскен затпен ұрып соғатын. Бұны ешкім сондай неге де жұмысқа да жұмыс істей анамынау деп ешкім шақырған жоқ. Мен де өзі мысалы хозяйство не строительный компаниям жоқ мысалы ауылда. Қарапайым, біз де қарапайым жерде тұрамыз ғой ауыл мекен ғой. Сіз азанда қаншада неше тұрасыз? Сол жақта болғанда не істедіңіз? Таңертеңгі уақытта уже мен бірінші қашып қолға түскеннен кейін уже мен жататын жерім баня болды. Одан кейін тамақ жағын өздерінің қалған неған тамақтар беретін. Таңғы тұратын жерім, таңғы тұратын уақытым шамалап сол 5:30-6 шамасында банядан әкесі келіп теуіп оқтап тұрғызып отын. Таңертең тұрғызғаннан қыс бойы сол қора жағында малын қараймын, малын боғын шығарамын, қар күреймін. Сөйтіп қысы, көктем, жаз бойы ізімен әкесі еріп жүретін. Мындай бір қыс мезгілінде бір оқиға болды. Әкесі Кәкен Абылайхан малын боғын көріп жатқан кезімде мынауын бүйтіп істе, сөйтіп істе деп ашуға беріліп, сол жерден күрекпен иығынан қораның ішінде ұрып шығып, мен орнымнан тұрмай жатып, уже жатқан жерімден күрекпенен белімнен ұрып, сол жерде белімнен ауыр соққы берген болатын. Содан бері белім әзірген ауырып қатты мазалайды. Қандай 1000-2000 бас малда жоқ ондай. Бір 10 бас па сондай мал ғана бар үйде. Мысалы айтқанда. Қыс бойы таңертең тұрамын, малын жайлаймын, боғын шығарамын, кейін барып қарын көремін. Ізімнен постоянно Кәкен Абылайханның әкесі еріп қарап жүреді. Арасында және бірдеңе ұнамай қала ма, жаңа қарды бол тезірек тасы, қазір мал кетіп уақыт болады. Қай жерден және қысым көрсетіп, мен өзім қыста әрең мұздап солтүстік білесіз, -40-тан астам аяз, өзім аяқтарым су, қар тасып жіберіп үстім уже ішімдегі киімдер су болып кеткен. Тоқтасам болды, сразу тек жаурап мұздаймын, аяғымдағы тесік етігім болды, есіктен аяғыма су кіреді, сол шылқыған суменен таңертең кешке дейін сол қарын көресің. Даже шөлдеп тұрмын, барып су ішіп келемін десем де жүрмейді, қар жүр дейді.
шөлі қатты қысып тұрғандан, өзім күріп жүрген қардан өзіме жетімін шөлін басу үшін. Ол сондай жұмыс істегенде, жұмыста істегенде ауылға келді, ауылда жүрді, өз еркімен жүрді, қалтасында сотка, документтер бәрі. Сонымен ол 10 ай бойы сізбен тұрды, я, сіздің үйіңізде? Үйде тұрды, я, кәнінде залда жататын. Телефон өзінде қаншама свидетельдер бәрі бар ғой, көрді ғой. Құланда наушнигі бар жататын. Сөйтіп қыс бойы қарын көрдім, көктемде олардың дәретханасы құлап қалып, дәретханасынан жанынан және бір дәретхана қазым, сол жерде де әкесі маңдайында басында қарап тұрады. Дәретханасын полный қазып, дәретхананы полный құрып, іші сыртын бәрін құрып неғып. Бірдің жақпай қалмау, уже балығымен жазап орды қағып атсам, келіп, тесес қақсай, өйт-бүйт деп жаңа, дұрыс қаға алмайсың ба деп сұрауды, агрессив ашуға беріліп, істеп жатқан жерімде кеп, теуіп құлатып тұрайтын. Үйінің маңайында, және кәкемнің алғайған өзінің тракторын жөндеген кезде, УАЗик көлігін жөндеген кезде жанында мынаны көтер, ананы көтер деп жанында жұмыс істеткізіп жүреді. Сол жерде бірдеңе қатырып атсам, бұрап атсам, немесе бірдеңені көтеріп атсам, арасына жақпай ма, сразу жанындағы бірге жөндеп жатқан кілт бола ма, монтировка бола ма, сразу тек ашуға беріліп ұрып соғатын. Сол жерде жөндеп жатқан кезінде қолымнан монтировкамен қысып, саусақтарымды сындырған болатын. Қазіргі дейін саусағым әлі орнына келген жоқ. Әзірге дейін саусағым ауырып мазалайды. Одан бөлек менің ескі жарақаттың орны бар. Осы жерден де монтировкамен қолымның үстіне соққы беріп, содан кейін қолым қатты ісіп кетіп, ұзақ уақытқа дұрыс ұстай алмай, бірдеңені дұрыс істей алмай, сондай ауырсынып көп мазалады осы қолым. Кешкісін үйге келемін уже. Бір өздеріне қалған бір қатқан бір жабысып қалған бір тамақты береді, соны ішіп алып уже баняға кіремін, баняда жатамын. Кешкісін уже Әл-Фараби толқын деген досын ертіп келіп, күнде ішіп келіп, арық ішіп келіп, кәдімгідей қайтадан қысым көрсетіп, ұрып соғып, қарсылық көрсетсең, өйтемін, өйтемін деп, бәрі сен қашып құтылмайсың, қашқан өзінде мына қолқатпен енді бәрі бір. Қарасаң кез келген жерде қамат жүремін дейді, одан кейін бәрі үндемей қаласың, жарайды жарайды деп. Сіз қыс бойы салқын болғанда да сол банияда тұрдыңыз ба? Әрине, банияда өзімде бір ескі бір куртка болды. Сол куртканы амал жоқ, қанша аяз болса да соны оранып алып, соның ішінде жататын. Онда да түнменен қыс бойы, көктем, жаз бойы Әл-Фараби толқын деген досыммен ішіп келіп, арақ ішіп отырып, қысым көрсетіп, түнгі сағат 3-4 кетін ұйқы бермейтін. Қаласа стенаға тұрғызып қойып, толқын деген досына живой груша қылып ұрғызып қояды. Қаласа ағайын туыстарымнан, достарымнан, қорақтарымнан, үйдегілерден ақша сұрап тұрады. Мен қарсылық көрсеттім, сұрағы тек қолынан түскен заттан ұрып соғып жөнелетін. Мен сондай бір жағдай болды, жаз мезгілінде ақша сұрапқан кезінде қарсылық көрсеттім. Мен қашан қашқа сұрай беремін уже. Сен мені ағайын туыстарыма, достарыма, үйдегілерге бәріне жексұрын қылып тастадың, мен қашан қашқа сұраймын, сұрамаймын деп қарсылық көрсеттім. Сол уақытта уже резке Әл-Фараби тамағымнан ұрып, столға қарап жықты. Уже қарсылық көрсеттім десем, сразу келіп қолымнан деп жанында толқын қолымнан келіп қысып ұстап, сол уақытта басымнан Әл-Фараби ұстап тұрып, пештің баняда, пештің алдында кірпішпенен, кірпіштің қырменен құлағымды ұрған болатын. Сол жерде құлағымды жаз мезгілінде ұрып жыртып жібердім. Бұл құлағым кейіннен өзі жара болып, жазылып, жара болып, қышып, неғылып, кейіннен өзі жабып, неғылып, жазылды. Бұл құлағым да әрине қазірге дейін кішкене ауырсынады, мазалайды. Мысалы бізге көрсеткен қолын, құлағын, құлағы жыртық болған, ол туралы не айта аласыз? Құлағанын ол мында агородтың ішінде құлаған, даже ол несі де бар ғой, сондай былайынан жыртылып не болған жоқ, ондай андай там сарапина болды, даже қанның өзі, мен айтайын, қанша бір
бір минут ба, сосын мен үшін больницаға неге бар екен дедім, больницаға бар екен, ана не деп өтті, может тексертеміз деп, ол айтты, кері жоқ, кері жоқ, соткасы қалтасында өзі де звондап айтуға болады ғой мысалы. Сосын ол айтты, мен мына жақтан подъем не аламын, ана мынау деп, сол мен жүрді ол анау Қызыл Ту деген районға, короче. Районға сондай сондай деп жүрді, районнан не аламын, ақша аламын, бұлар мында келген кезде осында оқу оқимын, оқу оқымағам, әке шешем бәрі керек қылдырмайды, мені оқытпады стройкадан стройка деп. Пекарня ашам, анау мынау, сол мен жүремін осы жақта боламын, кішкене бола тұрайыншы, кішкене бола тұрайыншы деп. Шамалап 2024 жылы наурыз айында Әл-Фараби үйдегілерден мені бүйрегімнен операция болып жатыр деп Алматы қаласында нөмірі 7-ші больницада қалқаман микрошағын ауданында мені сол 7-ші больницада бүйрегімнен операция болып жатыр деп үйдегілерге жалған ақпарат айтқызып, тіпті сол ақпаратқа сендіру үшін өзінің әйелі Айша Уалишанды 7-ші больницада орыс тілінде медбике қылып сөйлестіреді. Айша Уалишанды телефонды алып, иә, мен балаңыз Нигматы Мұқанның медбикесі боламын, балаңыздың хал жағдайы жақсы, уже жақында уже больницадан шығарамыз деп орыс тілінде жаңа. А кіммен сөйлескен? Анаммен сөйлескен. Уже анама сондай жалған ақпарат беріп, балаңыздың хал жағдайы жақсы деп, жаңа дәрі дәрмегіне, анау мынау деп, ары қарай маған қысым көрсетіп, Әл-Фараби айтқызып, айтпайын десем, уже ақшаны көбінше түнде және кешкі уақыттарда салдырады. Өйткені кешкі уақытта уже жанында Толқын деген досын шақырып алады, қоңырау шалып. Толқын келеді, уже екеуі дайын отырады, уже қарсылық көрсетсем, мен бұл ақша сұрамаймын, қарсылық көрсетсем, сұрап тек Толқын деген досына уже ұрып соғып, оқталып дайын тұрады. Амал жоқ, солардың қысымменен кейін жүйелі түрде қыс мезгілінде, көктем, жаз мезгілінде солар айтқан каспиге салатынмын. Сол бір рет айтқанымда 120 теңге Айша Уалишанның каспиіне, екі рет Досы Толқынның каспиіне, қалған сомалардың барлығын сол мақсаткеге салғызатын. Әл-Фарабидің игровой счетына салғызып, өзі онлайн казино ойнайтын. Сол 11 бойы, 11 ай бойы сіз? Жоқ, 10 ай 17 күн бойы. 10 ай 17 күн. Қанша рет сіз қашуға тырыстыңыз? Мен тек алғашында бір рет қашуға тырыстым. Ол жерден кейін ұстап алып, сразу сол жерде ұрып соғып, маған қолхат жаздырып. Содан кейін қолхат жаздырып? Иә, қолхат жаздырып, не қылып, кейін қайтып қашуға мүмкіндік болған жоқ. Өздерінің құйтырған әрекеттерін өте грамотно істеу үшін Әл-Фараби тіпті мені үйінің ішінде, бөлмесінде отырғызып қойып, видеоға да түсіріп алған болатын, видеообращениеға. Иә, мен Нигматы Мұқанұрбайұлы, мен өз қалауыммен келдім, өз қалауыммен жүрмін, ешқандай ұрыс соғып жатқан жоқ, ешқандай қысым жоқ, ешқан жоқ, тамағы, жататын орны бәрі жақсы, бәрі керемет деп айды, қысым көрсетіп айтқызып, мен айтпаймын деп қарсылық көрсетімді уже жанында ол уақытта ауылда Толқын деген досыммен Ерлан деген ағайын болатын, оларды келіп қоңырау шалып шақырып алады, уже бір емес, тіпті бірнеше рет, үш төрт рет сол жерде видеоны үш төрт рет қайта-қайта түсіру арқылы сол жерде сондай видео түсіріп алған болатын. А сол видеоны кімге жіберген? Менде бар. Сізде бар. Кейін мен алғашында жаңағы қарсылық көрсетемін оған, уже видеода мен бірдеңе дұрыс емес сөйлемін ба, сразу видеоны өшіріп тастайды да қайтадан түсіреді. Видеоны өшіріп тастайды, қайтадан түсіреді. Сөйтіп үш төрт рет қайта-қайта түсіру арқылы сөйтіп менен сондай видео обращение түсіріп алған болатын. Үйінің бөлмесінде тұрғызып суретке түсіріп алатын бірнеше рет. Одан бөлек дастархан басында отырғызып қойып, күліп отыр, дұрыстап отыр деп, жөндеп отыр деп кәдімгідей уже агрессивке қысым көрсетіп, амал жоқ, уже өтірік болса да күліп отырасың, суретке түсіріп алады, ол тұру орнынан деп уже тұрғызып жіберіп, құр маняға деп уже маняға кетемін уже. Одан бөлек көрші ауылдың балдарын жанында Қайратты, Қызылағаш, Сілеті, Бұланбай дейтін ауылдардың балдарын, жігіттерін телефон арқылы оларды балағаттап, әкесінен, шешесінен, қарындас әпкесінен оқытып, олардың ар намысына тиіп, соларды әдейі ашуландырып, соларды ауылға төбелеске шақыратын. Еще Әл-Фараби онда ол шақырған кезде әртүрлі жалған ақпаратпен шақыратын. Өзінің жылын, жасын әдейі жасырып, басқа жасты, басқа есімдерді айтып сөйтіп шақыратын. Ауыл төбелеске шақырған балдармен маған айтады, сен төбелеске шығасың дейді.
кітап парадымға жекпе-жекке шығатын дейді. Жоқ, мен шықпаймын деп қарсылық көрсеттім. Әл-Фараби жанындағы достарына, ауылдың балдарына ұрыс соқтырдым. Кейін амал жоқ, солардың қысымен жекпе-жекке шығамын. Жекпе-жекте жеңіліп қалатын жағдай болса, және мен ұрыс соғатын. Соғырлар, неге жеңіліп қаласың сен деп, анау мынау деп, және қысым көрсетіп, мен қайдан шамам келмесе не істейін десем де, ана жерде қайдан және қысым көрсетіп, білмеймін, кейін және шығарамын, үйтемін, бол, жарайды деп. Ешқандай жекпе-жекке ештеңеге тұрғанда жоқ, ол мында даже анандай тренировочный нелері бар, сонда дайындалып өзі жүретін, сол мен сізге айтып тұрмын ғой, жала жауып отыр деп. Ол жекпе-жек туралы жекпе-жектің әр жағындағы нәрселерді айтқан. Қыс мезгілінде айта кетейін, және бір жағдай болды, ұятты болса айтайын. 2023 жылы желтоқсанның айының ортасында Әл-Фараби досы Толқын екеуі арақ ішіп отырып, масай сұрап, түннің жарымында уже маған уже қысым көрсетпаса, екеуі уже кәдімгідей уже ішіп алып, кәдімгідей серьезно не қылып, шабарларын шешіп, ауызға алып деп қысым көрсетіп. Кейін мен қарсылық көрсеттім. Жоқ, сен айтқан ешқандай орындамаймын деп. Сол жерде баяғы ұрып соғып, талып тастаған болатын. Сондай деп зорлады мені, битті, сүйтті, ұрды, соқты, құлдық тастады, далада жатқызды деп мұқан айтып тұр ғой. Он ай бойы сіздің үйіңізде тұрды. Неге сіз оған үйіне қайт деп полиция шақырып? Айттық қой. Жылап, сықтап, осында боламын деп өзі қой. Сөйтіп 2024 жылдың тамыз айында Әл-Фараби маған және қысым көрсетпесе, мына қолхатпенен сен уже Астана қаласында үстінен арыз беріп қойдым. Бір аптадан кейін сот болады. Осы арызбенен сені қаматтан кезде көресің. Осы сотыңда қамалып баратқан жерінде әке шешеңді қан жатам деп сөйтіп қысымда көрсететін. Уже ана одан кейін андай қысымнан кейін уже шынымен өзім менде сол қолхатпен қамат жүрме деген одан бетер қорқыныш пайда болып, уже не істерін білмей кейіннен қора жақта уже әкесі кішкене туалетке кетеді, және бір жаққа кетеді. Мен кішкене 5 минут уақыт болады, сразу жүгіріп барып маңайдан. Ол уақытқа дейін мен ауылдың кісі, сол ауылда маңайдағы кісілерден телефон сұрайтын, өтініш телефондарын беріңдер, қазір мен қиын жағдайдамын деп телефондарын сұраймын. Мен үйіме хабарласуым керекпін, осындай қиын жағдайдамын деп бірнеше кісілерге жақындадым, көмек сұрадым. Олар қорқатын, телефон бермейді, кет бәлең аулақ деп. Ертең күні біліп қалса, бізге ертең бәле болады деп. Сөйтіп қашатын кезде сол Әл-Фарабидің көршісі, Дембес деген көршісі болды. Дембес деген көршісінің Диас деген 2009 жылғы баласы бар. Сол Диас кішкене аңқаулы жігіт болды. Ертең күні маған звондаған кезінде ертең маған бәле болады деген ондай ешқандай қорқыныш болған жоқ. Мен Диасты өтініш телефонмен хабарласып алайыншы, қазір мен сотқа беріп үстінен қамат жүрмін деп қысым көрсетіп, сондай қорқып жатыр. Өтініш соңғы хабарымды жеткізейін, айтайын деп Диастың телефонын алып Асқарама хабарласқан болатын. Асқарама хабарласып, осынша уақыттан бері, мысалы 10 ай бойы мен осы солтүстік қазақстан облысы Уәлихан ауданы Яссыайыр ауылындамын. Сөйтіп мені ұрып соғып, әртүрлі жұмыстарға салып, қысым көрсетіп, маған қолхат жаздырып алып, сондай әртүрлі қысымдар жасап жатыр деп Асқараға хабарласып айттым. Сізге хабарласты, иә? Сөйтіп Асқараға мен ол кезде Әл-Фараби жаздырған қолхаттың несін сұрадым. Аға, осындай қолхат маған қысым көрсетіп, сөйтіп жаздырған болатын, бірақ оның заңды күші бар жоғын білейін деп сұраған кезімде Асқараға айтқан болатын. Ол қолхаттың печатта несі болмаса, ол қолхаттың ешқандай заңды күші жоқ, сен қашып шығуға әрекетін жаса деді. Сөйтіп маған 2024 жылдың тамыздың 8 күні Асқараға хабарласқан кезімде Асқарағым жаңағы Диас деген жігіттің каспийіне 10,000 теңге аудару жүрген болатын. 10,000 теңгені Диас маған білмеймін бір көршілерден ба барып наличка қылып шешіп берді. Соның 10,000 теңгені наличкаға барып
қора жақпарды тұқып көйдім. Кейін бірнеше не кейімдер шамалады, нормалды кейімдер таза кейім іздеп, оның қора жақпарып тұқып көйдім. Бірақ менде 10 күн бойы қашатын мүкітіп болған жоқ. Едіп, арадан 10 күнден кейін 2024 жыл 18-тің тамыз күні қашып шықтым. Қашып шыққа келді алғаш рет. Сол қашып шыққан күні ізімнен келініге қарап жүрген болатын. Келіні уже үйге қарап кетті, кеткен бойы тек. Қорада ол уақытта мен Құран Айша Уалишан деп атын айтшы келінім. Иә. Кәкем Абылайханның келіні Айша Уалишан болды. Ізімнен қарап жүрген болатын. Тамалап таңғы 6-6:30 шамасында. Үйге қарап кеткен уақытты пайдаланып қорадағы таудың астынан қашып шығамын. Соғып шыққандан қорадан шамалап 100 метрдей алыста ауылдың ортарағында қалың шөп өсіп тұрды. Сол шөптің арасына барып тығылдым. Сол уақытта жаңбыр кезі болатын, жаңбыр жауып тұрды. Сол 2 күн бойы жаңбырда сол шөптің арасында тығылып жаттым. Шөптен шығайын десем 2 күн күні-түні Әл-Фараби және Әл-Фарабидің жанындағы достары мотоциклмен күні-түні мені іздеді. Ай қайда, боқта, қайдасың деп, одан бетер ана жерден қорқып, шөптен бас шығарып қарауға не болған жоқ. Екінші күн түнде мотоциклдердің дауысы азайып бастаған кезде шөптің арасынан шығып, ауылдың сыртында грейдер жағалап отырып, ауылдың сыртында 2-3 километр жерде ағаштар болды. Үшінші күн сол ағаштарға барып арасынан тығылдым. Үшінші күні күндіз ауылдан мені бір Нива көлігі іздеп шықты. Ол уақытта ағаштың арасындағы шөпке жасырынып қалдым. Үшінші күні 20 тамыз кешкі уақытта ауылдан бір көлік шығып басады. Қарасам артында бір көк жазу бар. Жақында бері байқап қарасам уже Қазпошта деген жазу бар екен. Біз ағаштың арасында тек сразу өзім бірге алып шыққан таза киімді ауыстырып алып Қазпошта көлігінің алдына шықтым. Қазпошта көлігін тоқтатып, сол көлікке сол 2024 жылы 20 тамыз күні шамалап кешкі уақытта отырдым. Сол көлікке отырып, Уәлихан ауданының орталығы кішкене көлге бардым. Сол көлікке отырған кезде сол көліктің водитель жүргізушінің телефоны арқылы асқарыма хабарластым. Мен Уәлихан ауданға қарай жолға шықтым деп. Одан кейін асқарға маған Уәлихан ауданынан Көкшетау қаласынан Астана қаласына барлық жол қаражаттарымды Каспий арқылы төлеп отырды. И бұл қашат жүреді. Қашат? Кімнен қашат? Ауылдан қашат. Сосын ана жаққа барады да типа айтады мені құлдықтастарды осылай деп. Мен сосын қашып мына жақтан келіп енді там анау нетті мына нет әйелімді ана үйдегі әкесемді бәрін түгел жамандап бүйтті ұрды соқты қазір бәрі следствие өтіп жатыр осы следствие болып жатыр осы жайлы ары қарап айта берейін ба мен қалай басқа құжаттарыңыз болған жоқ сізде иә құжаттар удостоверениесі өзінде болған телефон ол да қалып кетті удостоверениесін ішке кіріп алып шыққан ғой өзі айтып берді енді Қалиев Асқармың ағасы болып келемін, бауырым, ағайыным. Маған 8 август күні хабарласты, сол кезде маған ақша керек деді. Маған айтты мән жайды, мен осындай құлдықтым, мен ол кезге дейін білген жоқпын. Маған айтты осындай 10-17 күн құлдықта осындай қорлық көріп жатырмын деді. Маған көмек керек, алып кете аласың. Мен қалай барамын, не істеймін дегенде бұл жаққа көлік келе алмайды деді. Вообще сіз келе алмайсыз көлікпен де, былай да бұл жерді тауып келу қиын. Адресті осылай деп айтты. Уәлиханов ауданы жас қайрат деп ауылды мекен елді мекен ауыл деді бір сөйтіп мен жаңа маған звондағанда мен бұған 10,000 теңге аудардым каспий мен бұған қаш дедім содан бұл 18 күні қашып шығады 2 күн жаңбырдың астында жатады бізге связь жоқ и 3-ші күн барып бұл маған почтаның нөмірі деп сол хабарласады мен сразу нөмірін сохранить етемін да оған мен сразу айттым сен көмектес рахмет ертең маған Уәлиханов кешкі болса кеш болып қалды бір жерде қондырыңыздар ертеңдерін көкшетауға отырғызып жіберіңіздер полный жолын бәрін мен өзім төлеп отырамын дедім бұны алады да көкшетауға отырғызып жібереді иә мен көкшетауға келіп түскенде мен айттым тағы бір бұл түседі сразу маған звондайды қанша ақша керек айтты мен голдпен аударып отырмын мен айтамын өзіңе телефон алып ал короче мен қанша деймін бұл барады да айтады осындай жерде телефон тұр 15,000 дейді сразу 15,000 аударамын бұл телефонды сатып алады сол жерден астанаға рейске таксиге аламын мен бұған
Астанаға келіп түскеннен кейін осы жерде мен танитын бір жігітім бар, сол күтіп алады бұны. Күтіп алады да бұны Алматыға салып жібереді. Автобусқа. Оған да тоже жаңа билеттерім бар, алып берген Каспий Голд арқылы. Бұны алып беремін де, Алматыға шығады. Алматыға ертесі күні, 23-ші күні келдің ба? Жоқ, 22-ші. 22-ші күні кешкі сағат 4-тердің шамасында түсті, 4-4:30. Шымалған деген жерден түсті. Алматының сырт жағы. Сөйтіп шамалғаннан түстім деді. Мен бардым, өзім папасы болды қасында, машинадан күтіп алдық, машинамен. Сөйтіп те біз ол кезде қайда хабарласу, не оны түсінбейміз, білмейміз. Не болды, қалай болды, ол кезде бұның қолдары жарық істемейді, мазе болып болмысты. Үстерінің бәрі бачыт, короче. Бастары сық болды. Сосын МРТ-ға түсірдім, басын, қабырғасын, аяғын, белін бәрін. Сөйтіп, в общем, бар, полный ушиб не бар деді. Белі вообще деді, уже 9 сантиметр деді, бір өскен деді, бір жағына ушиб былай омыртқа. Таяқ олардан болады ол деп, сөйтіп айтты бізге енді. Сіз қазір өзіңізді қалай сезіп тұрсыз? Дәрігерлерге барғанда денсаулығыңыз қалай қазір? Қазірге дейін белім мен басым көп мазалайды. Бұл бұрын мынандай болған жоқ бұл жігітті. Бұл жігіт сөйлесіп, конкретті не алады. Қазір білмеймін, тұтығып, қорқақ болып қалған. Келгеннен кейін әкесінің алдына жатқанда да шай ішейік, шай қоймаймыз ба деп айтып қалсаң, мысалы үйден шығып қашып кететін сондай шығарды бұл. Келген кезінде ана жақтан қорқып қалған. Просто былай бірден айтсаң, уже түсінбей жатып, до конца тыңдамай жатып тұрады да жүгіріп кетеді, қашып кетуі сондай болды. Кішкене өзіне келіп, содан кейін сол пока енді больницаға емге алып барған жоқпыз. Өйткені уақыт та болмай отыр, оның үстіне кішкене қаражат жағы болғасын, пока не алған жоқпыз. Дәлнеше енді алып барамыз ғой. Алғашында қазіргіде мен сізге сөйлеп отырғандай еркін сөйлесе алған жоқпын. Әзірге сөзімнің арасында байқаған болуыңыз керек. Тұтығып неғып қаламын, алғаш келген кезде қатты тұтығып неғып қаладым. Арамда, қазанымда бір кісі жай әшейін қолын көтеріп қалма, ұрама деп сонда қорқыныш болды бұл келген кезінде басында. Мы только что провели очень такую тяжелую беседу с Муханом. Он нам рассказал, поведал об этих страшных 10 месяцах. Насколько я понимаю, сейчас заведено уголовное дело. Расскажите, пожалуйста, по какой статье и на какой стадии это расследование? Угу. Спасибо, Рыбика. Возбуждено уголовное дело в Северо-Казахстанской области, в Алихановском районе. Это бывший Кызылту. Возбуждено по статье 126, части 3. Незаконное лишение свободы. Данная статья предусматривает от 5 до 10 лет лишения свободы. Относится к категории тяжких преступлений. На данной стадии ведется следствие, но лица, на которых указывает Нигматов Мукан, они не задержаны. Более того, на определенных следственных действиях, так скажем, да, Мухан непосредственно указывал на данных лиц, и мы просили следственный орган избрать меру пресечения, иную, так скажем, да, потому что адвокаты мы обращаемся в органы уголовного преследования с тем или иным ходатайством, но, к сожалению, вопрос открытый на сегодняшний день. А статус этих людей? Статус сейчас на данный момент свидетель, имеющий право на защиту. У нас категория имеет статус свидетель, свидетель, имеющий право на защиту, подозреваемый. А на данном этапе у них статус свидетель, имеющий право на защиту. А чем это объясняется? Подскажите, пожалуйста, это особо тяжкое преступление? Почему виновные не задержаны и санкции в отношении них не применена какая-нибудь? На самом-то деле санкции как раз предусматривают от 5 до 10 лет. А здесь, если она относится к категории тяжких преступлений, они должны избираться в меру пресечения в виде содержания либо под стражей, либо под домашним арестом. Этот же вопрос, как бы он открыт для нас в данном случае, да? И мы сами не понимаем, почему данные лица не задержаны органом уголовного преследования. Более того, когда мы обращались непосредственно к заместителю начальника РУВД по линии следствия, он отвечал, что мы должны обеспечить полноту, и после полноты будет приниматься меры. Опять же, это они выходят ходатайством о возбуждении, применении санкций в виде содержания под стражей на 2 месяца. Прокуратура либо поддерживает, либо отказывает.
Я так понимаю, Мукан только что заявлял и рассказывал нам об увечьях, об избиении. Да, на самом-то деле, со слов Мукана, имеет место быть. Когда мы впервые с ним встретились, он на самом-то деле держался сильно. Но он рассказывал с такой болью это. Почему? Потому что избивать — это одно, а другие — наносить увечья, которых, знаете, даже элементарно на лице, так скажем, были такие увечья, что врагу не пожелаешь на самом-то деле. А данные увечья были проведены, так скажем, следственным органом, назначенной соответствующей экспертизы. Мы будем ожидать результатов данных экспертиз в последующем. И на данной стадии сейчас вот расследуется уголовное дело, и мы как бы на постоянной основе находимся как бы на связи со следователем нашим. Более того, хотел бы добавить, что Мухан вообще на самом-то деле, вот как он к нам пояснял, что его многие видели вообще в село Жескайрат, где он там находился на протяжении 10 месяцев, да? У меня вопрос такой открытый для размышления, так скажем, да? Сотрудники так скажем, участкового инспектора обычно так, раз в квартал проводят дворовой обход на наличие, так скажем, не на наличие, а в целом на нахождение тех или иных лиц по месту прописки, имеют ли место прописки, имеют ли соответствующие документы, удостоверяющие личность, так скажем. Да? Почему участковый инспектор не проверил данного человека на протяжении 10 месяцев? Это вопрос открытый, да, также. Более того, Мухан также поясняет, что его видел не только участковый инспектор, да, но и аким, район, ну, и села, так скажем, да. Это не район, а село. Тоже открытый вопрос для нас того, как бы, почему лица, которые не имеют отношения к данной семье, не спросят, да, как бы, а в связи с чем вы здесь находитесь? А имеются ли у вас документы? Добровольно вы здесь находитесь. Он пояснял, что его все видели. Документов у него не было. Даже когда при побеге, знаете, на душе стало плохо, когда на самом-то деле он убегал в последний раз. Убегал, я говорю, слушай, Мухан, а как ты, говорю, ну, питался? Ну, вот эти 2-3 дня, когда он находился в бегах, да, в бегах, он говорит, ага, я, говорит, собирал ладонь таким образом. Дождь шел, я, говорит, накапливал вот эту воду в ладонь и пил из нее. А я говорю, хорошо, а чем ты питался? А питался я ягодами, которые росли на земле, да? Я говорю, ладно, ты убежал, а как ты там питался на месте? Как ты дома, как тебя кормили вообще? Ну, питался таким образом, если приходилось кушать, кушал. Не давали кушать, не кушал. То есть это вообще бесчеловечность, так скажем, да? Но свою оценку, конечно, дадут правоохранительные органы и органы прокуратуры, соответствующую оценку по данному уголовному делу. К сожалению, я услышала такую страшную вещь в беседе с Муканом, которая произошла вот в бане, где он жил, что непосредственно сам супруг этой спортсменки и его друг в бане заставили, принудили его к действиям сексуального характера. Давайте этот момент оставим для органов уголовного преследования. Потому что есть такие моменты, когда мы не должны комментировать или озвучивать. Ну, все-таки этот вопрос, он был бы лучше актуален для следственного органа. Для нас также вопрос, почему они не принимают меры по данному факту. Так как Нигматов Мухан по данному факту был допрошен в полном объеме. Более того, он дополнительно был допрошен. Соответственно, вопрос все-таки, мне кажется, лучше задать в пресс-службу, да, возбуждено ли какое-то уголовное другое дело по данному факту. Если они ответят, то это было бы лучше, чем задавать вопросы в этой части адвокату. Но пока мы не можем в этой части разглашать ничего абсолютно. 126 мин емес бул. А. 401 ма сондай мин нетилип атыр. Ага, 401. Түшүнүктө. 401 мин 402 сондай 400 несинде сондай болуп менин жанымда бар адвокаттар анес 401-ді бале. Мына эртең бар ғой следствие, анау бітсе, алла жаса, если ол не докажет, сосын мен сіздерге жіберем.
қағаздарын. Сізде соны шарып беріңіздер маған эфирға. Детектор ылжыға да бар ек дедім. Айттым, барайық, отырайық, сөйлесейік детектор ылжыда деп. Жоқ, ол да жоқ. Мен қашып тығылып, ана неге передачаға бір береді, мына передачаға бір береді. Сіздер ғана осы звондап тұрған бар, ол қалғандары звондамайды да, даже былайынан шығара салады, бірақ тарапты бар. Енді ақша талап етіп отыр, ақша беріңдер, анам мынау айтты там. Нетем, бүйтем, сүйтем, анда берем, мына передачаға берем деп уже ел жұрттан ұят бар ғой. Қаншама кісі, қаншама уже бар ғой. Уже кәдімгі диет болып бар ғой. Қайта-қайта шығарып барлық жерге бар ғой. Мына қоймайды бұл. Бұл заң алдында жұмыс істемейді, чисто жаңағындай мынандай нелерге беріп тұр ғой. Халық көмектесін деген сияқты. Ақша жинап сол ана жолы инстаграмға берді тоже ақша бітті ақша жинап беріңіздер маған ана мынауды тағы көрдіңіздер ма оны бәрін білетін шығарсыздар сіздер соған беріпті ақша бітті ақша жинап беріңіздер бізге деп түсінікті мошенник қой таза мошенничество ғой даже оны ұрып соққан түгел нелер доказательство несі жоқ қой ұрған соққан да жоқпыз ғой соны бар ғой өтірік соғып ана жаққа барып невинный болып нетіп уже ұят ана жерде уже бар ғой кәдімгідей шынымды айтсам ол чисто сөзбен ғана дәлелдей алмайды чисто сөзбен айтады ана мынау бүйтті сөйтті уже 4-5 показания берді милицияларға бесеуі де әртүрлі каждый показание сайын тағы бір нәрсе қосады ананы қосады мынаны алып тастайды ананы қосады уже надоел бар ғой уже бәрі ел жұрттан уже қаншама уже Вот что обо всем этом говорят в полиции. В пресс-службе департамента полиции Северо-Казахстанской области сообщили, что проводят тщательное расследование в целях установления всех обстоятельств дела. Иные данные расследования в интересах следствия не разглашаются. Теперь мы с вами услышали все версии об этом громком деле. И они довольно противоречивы. Должна отметить, что мы не занимаем чьей-либо стороны. Правовую оценку всем дадут правоохранительные органы. Мы будем следить за этим делом, а вы подписывайтесь, чтобы не пропустить. Спасибо.